Тәуелсіздік елімде бақыт құсы самғап күшті көлінде, қазақ деген ғажап халық қашаннан көп бөлінің ұрпағымыз дегенде, дей отырып, сіз үшін тәуелсіздік нені білдіреді деген сұраққа былайша жауап бергім келеді. Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз және ол бәрінен қымбат. Тәуелсіздік ата-бабаларымыз бізге қалдырған аманат. Биыл қастерлі тәуелсіздігімізге 30 жыл толды. Мен Ташалқар ауылының жалпы орта білім беретін мектебінің қызметкері Асхат Кәтила тәуелсіз елдің ұлымын. Өз елімде еңбек етемін, туған тілімде сөйлеп, өз елімде еркін жүремін. Төл тарихымды ұмытпай, отансүйгіштік сезімді жоғары қоямын. Бірінші жетістігім елімнің тәуелсіздігі болса, ең басты жетістігіміз менің отбасым. Биыл отбасын құрғаныма 30 жыл толып отыр. Бақытты отбасында ұрпақ тәрбиелеп, білім беруге мүмкіндік жасалып тұрған мемлекетіме мыңдаған алғыс. Барша отандастарыма тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай, өркениет көшіне ілескен халқымызға гүлдену мен көркеюді тілеймін.